Армыстар ардақтағайын эфирде қортынды жаңалықтар студияда Гүлнас Қаукені. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Қала әкімі Ермак Сәлімов Ауған соғысының ардагерлерін қабылдады. Кездесуде интернационал жауынгерлер мерейтойлық төсбелгілермен марапатталды. Полиция қызметкерлері латын тілін меңгеруде. Семейде 100-ге жуық құқық қорғау органдарының өкілдері латын графикасына негізделген диктант жазды. Семейде мемлекеттік қызметкерлер арасында дәстүрлі спартакиада басталды. Спорттың 8 түрін қамтыған жарыстар жыл бой жалғасады. Бүгін мемлекет басшысы парламент мәжілісі бюросының отырысына қатысты. Онда Нұрсұлтан Назарбаев мемлекеттің стратегиялық бағдарламаларын одан әрі тиімді жүзеге асырудың маңыздылығын атап өтіп, премьер-министр лауазымына Асқар Маминнің кандидатурасын талқылауға ұсынды. Президент оның интеграциялық бірлестіктердің жұмысына, сондай-ақ бірлескен жобаларды іске асыруға белсенді атсалысқанын айтты. Жиын барысында парламент мәжілісіндегі саяси партиялар, фракцияларының жетекшілері мен комитет төрағалары премьер-министрі лауазымына ұсынылған Асқар Маминнің кандидатурасын қолдады. Представлен вами кандидат Асқар Ұзақбайұлы, нам хорошо знаком. Кандидат Асқар Ұзақбайұлы бізге жақсы таныс, мықты өндіріс маман ретінде білеміз. Министрлікті басқарды, тәжірибесі мол. Сіз ұсынып отырған кандидатқа толық сенеміз. Ақжол партиясы кандидатураны қолдайды. Ақжол эту кандидатуру поддержит. Знаем Асқар Ұзақбайұлы, как очень опытного специалиста. Асқар Ұзақбайұлын тәжірибелі маман ретінде білеміз. Еліміздің патриоты, берілген барлық тапсырманы сәтті жүзеге асыра алады деп сенеміз. Бүгін Қазақстан үкіметі қайта жасақталды. Үкімет басшысы қызметіне Асқар Мамин тағайындалды. Президент Нұрсұлтан Назарбаев парламент мәжілісінің пленарлық отырысына қатысып, осыған дейінгі үкімет мүшелерінің атқарған жұмысына оң бағасын берді. Үкімет жаһандық дамудың күрделі жағдайына қарамастан экономиканың өсуін сақтап қалуға күш салды. Бұрынғы үкіметтің атқарған жұмысына президент осылай баға беріп, ризашылығын білдірді. Должен сказать отдельно о премьер-министре Бақытжан Сағынтаеве. Премьер-министр Бақытжан Сағынтаев туралы арнайы айтқым келеді. Ол бұған дейін Павлодар облысының әкімі, экономика министрі, вице-премьер, бірінші вице-премьер лауазымдарын лайықты атқарып, өзін жақсы қырынан көрсетті. Бақытжан Сағынтаев адал әрі тәжірибелі азамат. Ол басқа да салаларда қызмет ете алады, бірақ жекелеген министрліктердің, әсіресе әлеуметтік саладағы ведомстволардың жұмысындағы олқылықтар бүкіл үкіметтің отставкаға кетуіне әкеп соқтырды. Бұрынғы үкімет ел экономикасының дамуы үшін нәтижелі істер атқарды, бірақ қазіргі жағдайда бұл жеткіліксіз. Халықтың әл-ауқатын арттыруға арналған президенттің тапсырмалары орындалған жоқ. Азаматтардың нақты табысы экономиканың өсуіне қарамай біраз төмендеді. Қабылданған бағдарламалар бар, оған берілген қаражаттар бар, соған қарамастан сол қаражаттар халыққа нақты жете алған жоқ. Дегенмен сол жұмыс істеген үкіметке осы жерде оны тағайындағанбыз бірге. Қиын-қыстау заманда істеген жұмыстар үшін рахметімізді айтайық. Халықаралық аренадағы тұрақсыздық пен санкциялық текетірестер тың шаралармен шұғыл шешімдер қабылдауды талап етеді. Осы орайда елдің әл-ауқатын нығайту үшін жауаптылар жүктелген міндеттерді мінсіз атқару тиіс, деді президент. Правительство, вы помните, получило все необходимые полномочия. Үкімет өзіне қажетті құзыреттің бәрін алды. Енді халық алдындағы міндеттерін мінсіз атқарып, өз қызметі үшін жауапты болуға тиіс. Мұндай жауапкершілік әлеуметтік және экономикалық бағдарламалардың тиімділігіне тікелей жауап беретін түрлі деңгейдегі әкімдерге де жүктеледі. Олар тұрғындардың арыз шағымдарына жедел жауап беріп, ең бастысы тиісті шаралар қабылдауы қажет. Тиісті бағдарламалар қабылданды, ақша бөлінді, бірақ іс аяғына дейін жетпейді. Мысалы, орта және шағын кәсіпті қолдауға қазынадан 600 миллиард теңге бөлінді. Алайда қаражатты кәсіпкерлер әлі көрмей жатыр. Атқарушы органдар жұмысын ширату қажет, деді президент. Сонымен қатар мемлекет басшысы парламенттің әлеуметтік экономикалық саясатты жүзеге асыру ісіндегі рөліне де тоқталды. Речь идет не только о качественной подготовке законопроектов. Заң жобаларын сапалы әзірлеу ғана емес, сондай-ақ маңызды мемлекеттік бағдарламалар мен жобаларды іске асыру жөнінде сөз болып отыр. Бұл парламенттік мониторингті тұрақты жүргізу, үкіметтік емес сектордың қатысуымен диалог алаңдарын құру, халыққа қабылданып жатқан мемлекеттік, соның ішінде заңнамалық шаралардың мәнін түсіндіру мәселелеріне де қатысты. Бұдан соң президент парламент мәжілісінің қарауына премьер-министр лауазымына Асқар Маминнің кандидатурасын ұсынды. Добивался конкретных результатов
Ол жұмыс деген жылдары өзіне сеніп тапсырылған қызметтерде нақты нәтижелерге қол жеткізді. Асқар Ұзақбайұлы өзін тәжірибелі менеджер ретінде көрсетті. Жаңа үкіметтің тиімді жұмысын қамтамасыз ету үшін Асқар Ұзақбайұлы Маминнің кандидатурасын лайықты деп санаймын. Мәжіліс депутаттары оның кандидатурасын бірауыздан қолдады. Отырыс барысында мемлекет басшысы Асқар Маминді Қазақстан Республикасының премьер-министрі лауазымына тағайындау туралы тиісті жарлыққа қол қойды. Асқар Ұзақбайұлы Мамин Қазақстан Республикасының премьер-министрі болып тағайындалсын. Мен үшін бұл орасан мәртебе және сіздің алдыңыздағы үлкен жауапкершілік. Еліміздегі әлеуметтік-экономикалық дамуын жаңа деңгейге шығару міндетін үкімет сапалы түрде іске асырады. Бар күш-жігерімді, білімді тәжірибемді салып жұмыс жасаймын. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жаңа үкіметке нақты тапсырмалар жүктеді. Әсіресе тұрғындардың проблемаларын шешуге басымдық берілуі тиіс екендерін атап өтті. Асима Нұрбайқызы, Аршын Ахмет, президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жаңа тағайындалған премьер-министр Асқар Маминді кабинетіне ертіп барып орнына отырғызды. Жауапкершілігі мол қызметте табыс тілеп, алға қойған міндеттерді мінсіз орындауын тапсырды. Асқар Мамин өз кезегінде президент жүктеген тапсырмаларды асқан жауапкершілікпен іске асыруға бар күшін жұмсайтынын айтты. Асқар Маминнің үкіметінен көпшіліктің күтері көп. Бұл жаңа тағайындалған үкімет басшысы туралы саясаттанушылардың айтқан пікірі. Шыны керек, жаңа үкімет ел тұрмысына оң өзгеріс әкеледі деген үміт әркімнің көкейінде жүр. Ақмола облысында туып, осы елдің ауасын жұтып, суын ішкен саяси салмағы зіл батпан Асқар Маминнің министрлер кабинетіне жүктелетін міндеттер бір парасын Ғабит Бөкенбай жіктеп көрді. Асқар Мамин тәуелсіз Қазақстан тарихындағы 11-ші премьер-министр. Жаңа үкіметтен елдің үміті көп. Ең алдымен әлжуаз топ өкілдерінің жағдайын жасап, олардың мәселесін шешу Маминнің мойнындағы жүктің ең ауыры. Қысқасы, жаңа үкіметтің қателесуіне жол жоқ. Ең алдымен бұл сенде менеджер, өте тәжірибесі мол мықты менеджер. Бүгінгі үкіметтің ең үлкен міндеті ол біріншіден ол әлеуметтік жағдайды қалпына келтіру. Әлеуметтік қорғалмаған топтарға жағдай жасап, олардың қорғалуына тиімді бағдарламалардың жұмыс істеуін қамтамасыз ету. Екіншіден ол жұмсалатын қаржыны тиімді қолдану. Көп балалы ана, әлеуметтік жағдайы төмен отбасы, жұмыссыздық күн тәртібіндегі басты мәселелер. Билік халықпен ортадағы делдал арқылы емес, тікелей диалог орнатып, тіл табысу шарт. Ұзын сөздің қысқасы, халықпен үкімет арасындағы байланыс үзілмеу керек. Асқар Мамин как раз отвечал в правительстве. Асқар Мамин бұрынғы үкіметте халықаралық қарым-қатынасқа жауапты болды. Экономикалық, логистикалық байланыстардың баянды дамуына үлес қосты. Бұл еліміздің экономикалық дамуына тікелей әсер ететін маңызды сала. Мінез керек, білім керек, сосын жұмыс істеу білу керек. Соның бәрі оды бар деп ойлаймын, сондықтан ертең соның бәрі үкіметте керек болады. Азаматтық позициясы бар, мұқты азамат деп ойлаймын, сосын ол мұнау Қазақстан темір жолында істегенде, оны біраз үлкен өйтіп, жай транспорттық компаниядан үлкен логистік компания ақып шығарды. Мұқты менеджер стратегиялық қабілеті басым, менсіз атқарушы. Ол саясаттанушылардың Асқар Маминға берген мінездемесі. Ол еңбек жолын жеке бизнестен бастап, Астана әкімі Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы министр вице-премьер қызметін атқарды. Үкілеген үміттер үкіметі деп ат қойылып айдар тағылған биліктен бұқараның күтері көп. Ал нақты нәтижені уақыт көрсетпек. Ғабит Бөкенбай, ұлттық арна. Ал жаңа премьер-министр Асқар Маминнің бірінші орынбасары болып Әлихан Смайылов тағайындалды. Ол қаржы министр қызметін қатар алып жүреді. Сондай ақ Жеңіс Қасымбек премьер-министрдің орынбасары лауазымына мақұлданды. Ол 2016 жылдан бүгінге дейін индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі қызметін атқарды. Премьер-министрдің тағы бір орынбасары ретінде Гүлшара Абдықалықова бекітілді. Ол 5 жылдан бері еліміздің мемлекеттік хатшысы болып келді. Сондай-ақ ауыс түйіс кезінде білдей бір министрлік қысқартылды. Мемлекет басшысының жарлығымен ақпарат және коммуникациялар министрлігі таратылып, оның қызметтері екі ведомствоға ауысты. Бақ үшін енді бұрынғы қоғамдық даму министрлігі жауап берсе, ал байланыс, электрондық үкімет, ақпарат және коммуникациялар сынды қызметтер қорғаныш және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігіне жүктелді.
Бүгін Қазақстан үкіметінің жаңа құрамы толық бекітілді. Оның ішінде жаңа есімдерде баршылық. Бұл құрамда тәжірибелі мамандармен қатар өз біліктілігін дәлелдеген жас буын өкілдеріне де мүмкіндік берілді. Отставкаға кеткен үкімет құрамында таяуда ғана тағайындалған бірнеше министр бар. Олар өз қызметтерін сақтап қалды. Жаңа министрлер кабинетінің құрамы жайлы келесі бейнематериалымызда. Үкімет құрамы 70%-ға жаңарды. Бейбіт Атамқұлов, Нұрлан Ермекбаев, Ерлан Тұрғынбаев, Марат Бекетаев, Елжан Біртанов, Арыстанбек Мұхамедиұлы, Қанат Бозымбаев бұрынғы орындарына қайта тағайындалды. Ал Дәурен Абаев пен Асқар Жұмағалиевтің ведомство атаулары мен қызметтерінде сәл өзгеріс бар. Жаңа тағайындаулардың ішінде Бердібек Сапарбаевтың беделі бөлек. Халық үшін аса маңызды министрлікті басқару бұрынғы Ақтөбе облысының әкіміне бұйырып отыр. Бердібек Машбекұлы бір кездері министрлер кабинетінің әкімшілігін басқарған. Қызылорда, оңтүстік Қазақстан, шығыс Қазақстан облыстарының әкімі сынды түрлі лауазымды қызметтерді атқарған. Енді міне 2007 жылы басқарған Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіне қайта оралып жатыр. Білім және ғылым министрі де ауысты. Ерлан Сағадиевтің орнына Күләш Шамшидинова келді. Еңбек жолын химия пәнінің мұғалімі ретінде бастаған Күләш Шамшидинова 2002-2005 және 2007-2009 жылдары білім және ғылым вице-министрі де болған еді. Ал бүгінге дейін Назарбаев зияткерлік мектептері акционерлік қоғамын басқарған. Ауыл шаруашылығының жаңа министрі Сапархан Омаров та өз саласының адамы. Түрлі жылдары ауыл шаруашылығы вице-министрі, азық-түлік корпорациясы вице-президенті қызметтерін атқарған. Ал 2016 жылдың наурызынан парламент мәжілісінің депутаты болған. Сондай-ақ төменгі палатының ауыл шаруашылығы мәселесі комитетін басқарған. Ауыс-түйіс ұлттық банкті де айналып өтпет. Данияр Ақышев отставкаға кетіп, оның орнына Ерболат Досаев келді. Түрлі жылдары Бәйтерек ұлттық холдингін, ұлттық экономика және бюджетті жоспарлау, экономикалық даму және сауда, денсаулық сақтау және қаржы министрлігін басқарған Досаевты мәжіліс депутаттары осы қызметке лайық санап, елбасының ұсынысын қолдап жіберді. Ол қаржы және нақты секторларда үкіметте қызмет етіп, мол тәжірибе жинады. Бұл азамат осы уақыт ішінде өзін білікті басшы әр кәсіби маман ретінде танытты. Жаңа әрі жас министр Руслан Дәленов болса, Стамбулдың Мәрмәра университетін тәмамдаған екен. Білімі бойынша экономист. Еңбек жолын мемлекеттік кірістер министрлігінде жетекші маман ретінде бастап, кейін қаржы министрлігінде түрлі департаменттерде қызмет еткен. Ең соңғы лауазымы ұлттық экономика министрінің бірінші орынбасары. Ал осы жаңарған құрамға үлкен міндеттер артылып отыр. Әсіресе әлеуметтік саланың әлеуетін арттыруға басымдық берілуі тиіс. Альбина Әшім, Дархан Әлібек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Бүгін жасақталған үкімет құрамы 70%-ға жаңарды. Премьер-министрдің үш орынбасары да жаңадан тағайындалды. Оның біреуі арнайы әлеуметтік салаға жауапты болады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау мен білім және ғылым министрліктері өмірлік тәжірибесі мол. Осы салада көп жылдар еңбек еткен Бердібек Сапарбаев пен Күләш Шамшиденоваға тапсырылды. Яғни әлеуметтік сала бүгіннен бастап жұмысына кірісетін үкіметтің басты назарында болады. Бұл елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ел ішіндегі ахуал мен әлеуметтік экономикалық жағдайда өз бақылауында ұстап отырғанның тағы бір дәлелі болса керек. Министрлердің арасында жаста болса өз біліктілігін дәлелдеген мықты мамандарды бар. Жалпы жаңарған министрлер кабинеті кәсіби біліктілігі жоғары, қойылған барлық мақсат міндеттерді толық орындай алатын үкімет деп айтуға болады. Бүгінгі үкімет құрамындағы қайта бекітілген министрлердің басым көпшілігі таяуда ғана қызметке кіріскендер. Қала әкімі Ермак Сәлімов Ауған соғысының ардагерлерін қабылдады. Қала басшысымен кездесуге 1979-1989 жылдар аралығында жат жерде азаматтық борышын өтеген 13 интернационал жауынгер келген. Олардың алды зейнеткерлікте болса, кейбірі түрлі салада еңбек етеді. Қала әкімі ардагерлердің әсіресе жас ұрпақты патриоттық рухта тәрбиелеуде үлкен рөл атқаратындықтарына ерекше тоқталды. Қабылдауға келгендер өз кезектерінде Ермак Бидахметұлынан интернационал жауынгерлерге арналған ескерткішті жөнде барысын назарда ұстауды және Ауған соғысына қатысқандар есіммен аталатын көшелердің жағдайына көңіл бөлді сұрады. Кездесу барысында қала әкімі ардагерлерге кеңес әскерінің Ауғанстаннан шығарылғанына 30 жыл мерейтойлық төсбелгілерін табыс етті. Бүгінде Семей өңірінде 429 Ауған соғысының ардагер тұрады. Семейдегі кеңес беру алаңы жұмысын нөмірі 27-ші мектепте жалғастырды. Тұрғындар негізінен жұмыс, баспана және әлеуметтік жәрдемақы мәселелері бойынша сұрақтарын қойып кеңес алды. Бұл күні түрлі сұрақтар бойынша 55 адам мамандар көмегіне жүгінген.
Кеңес беру алаңына келгендердің бірі Айжан Есіпбаева 4 бала тәрбиелеп отыр. Жұбайының тұрақты жұмысы болмағандықтан баспана кезегіне тұра алмай келген. Отбасы бүгінде пәтер жағалап жүр. Көп ата-аналар Советке барғанда, соның орталығына барғанда көп нәрсені біз біле алмаймыз. Сол үшін мына ұйымдастырған жобалары жақсы болды. Бізге де тиімді, өйткені біз көрінген жерге барып оны сұрай алмаймыз. Тұрғын үй жөніндегі мәселе бізге дұрыс болар еді. Кесе мына көп балалы аналар, малай мүшкілдер дейді ғой, жағдайлары төмен отбасыларға былай көмек қолын созса көп. Енді кейбіреуінде жағдай бар, кейбіреуінде жағдай жоқ дегендей, оның бәрі үкімет тарапынан қолға алынса деп талап етеміз. Қала тұрғын Елена Калтунованы да баспана мәселесі алаңдатады. Сондықтан тиісті бөлім өкілдерінің қабылдау өткізетінін естіген соң жағдайды нақтылау мақсатында келген. Мен мамандарға баспана мәселесі бойынша келдім. Пәтер кезегінде зейнеткер ретінде 2009 жылдан бері тұрамын. Қандай да бір өзгерістер бар екенін білейін деп келдім. Мамандар жаңа бағдарлама жүзеге асатынын және соның шеңберінде екі үй берілетінін айтты. Бұл зейнеткерлерді де қамтуы мүмкін. Атап өтерлігі, биыл облыста әлеуметтік аз қамтылған 582 отбасы баспаналы болмақ. Осы мақсатта Семейде 3 үй пайдалануға беріледі деп жоспарланған. Бұл күні тұрғындар мамандарға көбіне жұмыспен қамту және әлеуметтік көмек бойынша сұрақтарын қойып кеңес алды. Адамдар заңдағы өзгерістерден хабарсыз болғандықтан тиісті мемлекеттік жәрдемақылар мен көмектерден қағылып жатады. Ол жұмыспен қамтуға да қатысты. Бүгінгі жағдай бойынша айтып кетсем, бір отбасы, мысал ретінде, отбасы келді, көп балалы отбасы, ол жерде, ол отбасында 5 бала бар, отағасы жұмыс істемейді. Біздің атаулы әлеуметтік көмектен ақшалай көмек алу үшін отбасында жұмысқа қабілетті адам жұмысқа шығу керек, немесе бір нәрсемен айналысу керек. Ол кісі курсқа барам деді. Осы жерде отырып курсқа жазылды. Қай уақыттан бастап автоэлектрик курсына жазылды. Яғни енді курс басталғаннан кейін отбасына атаулы әлеуметтік көмек тағайындалады. Кеңес беру алаңында зейнеткерлерде болып, шипажайға жолдамалу мәселелерін нақтылады. Бүгінде мамандар жұмыстың мұндай түрінің тұрғындар үшін тиімді екенін айтады. Бұл жерде кеңес алаңының тиімділігі бұл кісілер аз уақытта барлық өзінің сұрақтарын шешіп алуға болады. Ең тиімдісі бұл жерде барлық кеңесшілер отыр. Мысалға, үй жөнінде бір сұрақтар болса, олар үй жөнінде сұрағын қоюға болады. Яғни уақытты тиімді пайдаланады. Тұрғындар сондай-ақ кейбір қоғамдық көліктердің жұмыс кестесін сақтамайтындығын және көп қабатты үйлер маңындағы газ қондырғыларын жаңарту мәселелерін көтерді. Мамандардың мәліметіне қарағанда бүгінге дейін кеңес беру алаңдарында 220-дан астам адам болған. Рысқұл Мадвасова, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Полиция қызметкерлері латын тілін меңгеруде. Семейде 100-ге жуық құқық қорғау органдарының өкілдері латын графикасына негізделген диктант жазды. Мақсат – жаңа қазақ әліпбиін сауатты меңгеруге үйрету. Шараға қатысуға келген залдағы әрбір адам қызметі мен лауазымына қарамастан алғаш рет емтихан тапсыратындай күй кешуде. Оған жиналғандардың латын тілінде мәтін жазуы себеп болуда. Басты мақсат латын әрпіндегі жаңа қазақ әліпбиін көпшілікке насихаттау. Бұған дейін диктантты полицияның өзге бөлімдеріндегі қызметкерлер жазған. Меніңше әрбір азамат, әрбір мемлекеттік қызметкер бұл бағытқа қадам жасауға тиісті ойлаймын. Қазірде мен есімімді, тегімді және қайда кім болып қызмет атқаратынымды жаздым. Біраз қиындау, алайда ағылшын тіліне ұқсастығы бар. Ал оны балалар мектепте оқиды ғой, сондықтан қиын ештеңе жоқ. Меңгереміз деп ойлаймын. Диктанттың алдында қысқаша нұсқау берілді. Тілдер орталығының өкілі қиын деген сөздердің жазылу ережесін түсіндірді. Жазу барысында құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне жалпы мағлұмат алу үшін жаңа әліпбидің нұсқасы таратылды. Шара 2011-2020 жылдарға арналған тілдерді дамыту бағдарламасын жүзеге асыру аясында қолға алынған. Айта кетерлігі, полиция бөлімдерінде мемлекеттік тілді меңгеру бойынша курстар ұйымдастырылған. Бұл жұмыстар нәтижелі болды. Рухани жаңғыру тақырыбындағы диктантты барлығы өте жақсы жазып шықты. Бұл шара негізі мемлекеттік тілді
полиция басқармасының мемлекеттік тіл және ақпарат бөлімі тіл орталығымен бірлесіп өткізіп жатыр. Бұның негізгі мақсаты жаңағы көпшілікке латын қарпын насихаттау және таныту. Полиция қызметкерлерінің айтуынша, жыл санап мемлекеттік тілде рәсімделетін істер саны көбеюде. Президенттің жарлығына сай, алдағы уақытта барлық құжаттар латын тілінде жазылатын болады. Сондықтан оны меңгеру уақыт талабы. Қазақ тілін меңгерген әрбір азамат үшін бұл оңай тіл. Себебі қазіргі уақытта бүкіл әлемде осы алфавит қолданып жатқаннан кейін, мен ойлаймын, біз дамыған елдердің қатарына қосылатын болсақ, осы әліпби міндетті түрде бізге қолданысқа енгізілу керек деп. Бүгінге дейін қаламыздағы барлық полиция бөлімдерінде латын тіліндегі диктантты жалпы саны 100-ге жуық қызметкер жазған. Осылайша олар белсенділіктерін тағы бір мәрте көрсетіп, мемлекеттік тілдің дамуына өзіндік үлестерін қосты. Эльмира Жүсінбекқызы, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Семейде мемлекеттік қызметкерлер арасында дәстүрлі спартакиада басталды. Жыл бойы мемлекеттік органдардың өкілдері спорттың 8 түрінен ең мықты дегендерді іріктейтін болады. Дәстүр бойынша спорттық шара бейбітшілік аралында ұйымдастырылған шаңғы жарысынан басталды. Мемлекеттік қызметкерлер арасындағы спартакиада осымен 18-ші мәрте ұйымдастырылды. Спорттың 8 түрін қамтыған жарыстар ағымдағы жылдың 90 айына дейін жалғасады. Оның барысында мемлекеттік органдар қызметкерлері шаңғы жарысы, жүзу, жеңіл атлетика, футбол, волейбол және өзге де спорт түрлерінен сынға түседі. Негізгі мақсат осы мемлекеттік қызметкерлерді спортқа бейімдеу, салауатты өмірді салтына арасында насихаттап. Осы спартакиада спортының өзі шаңғыда қала әкімдік құрама командасы 14-15 тамыз күні облыста спартакиада қатысады. Соған іріктеу жарысы. Қаламыздағы мемлекеттік қызметкерлер арасындағы спартакиада қатысушылардың спорттық машықтарын шындап қана қоймай, түрлі спортта өз күштерін сынауға мүмкіндік бермек. Олардың басым көпшілігі спорттық жарыстарға бірнеше жыл қатарынан қатысып, бақтарын сынаған әуесқой спортшылар. Я участвую где-то, наверное, 5-й год. Жарысқа 5-ші жыл қатарынан қатысамын. Демалыс күндерімізді осылайша пайдалы өткізуге тырысамыз. Өзім мемлекеттік кірістер басқармасының атынан қатысып отырмын. Ауа райы тамаша, көңіл күйіміз де керемет. Барша тұрғындарды спортпен шұғылдануға шақырамын. Біз ойлаймыз, ең бірінші адамға керек денсаулық. Бір жағынан салауатты өмір салтын қалыптастыру, насихаттау бұқара халыққа. Енді бүгінгі шара ойлаймыз, алдағы уақытта да жалғасын шығар деп. Кейіннен мүмкін жаңағы әрбір бөлімдер өздері шығып жаңағы табиғат аясында демалып отбасымен әріптестермен тағы да осындай шараларға қатысса, ұйымдастырса, біз ойлаймыз, қаланың денсаулық саласындағы салауатты өмір салтын насихаттауда, қала тұрғындарының денсаулығын нығайтуда бір жақсы өзіндік әсері болады деп ойлаймыз. Жарыс ережесі бойынша ерлер уақытқа сай 3 шақырымды бағындыру керек болса, әйелдер 1,5 шақырымда сынға түсті. Шаңғы жарысының нәтижесі бойынша 1-ші орында Шығыс өңірлік әскери қолбасшылығы жеңіп алды. 2-ші орында Ішкі істер басқармасының спортшылары елінсе, Семей қаласының мемлекеттік кірістер басқармасы 3-ші орынға табан тіреді. Үздік атанған спортшылар енді қала намысын облыстық спартакиадада қорғайтын болады. Гүлназ Қаукен, Ілияс Сәбит, Семей телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы, эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.